Висконсин штатындағы Сан-Прери қаласының басшысы келеңсіз оқиға тап болды. Джонатан Фройнд ауарайын болжағыш суырдан ақпарат алмақ болып, оны құлағына тақай бергенде кеміргіш шенеунікті тістеп алған. Соған қарағанда Джемми атты жануарға не істеу керектігі алдын ала дұрыс үйретілмеген болу керек. Айта кетсек, ақшта қыстың қашан аяқталарын суырдың әрекетіне қарап анықтауға әдетке айналған. Мысалы, бұл аң өз көлеңкесінен қорықса, халық ұзаққа созылады деп сенеді. Ал Пенсильвания штатында Фил деген суыр Құрама штаттардың ең танымал күн райын болжағышы атанған.